Астаналық полицейлер көшетін Рамада Плаза ғимаратын күрделі жөндеуден өткізуге 1 миллиард 600 миллион теңге жұмсалу мүмкін. Бұл жөнде қалалық полиция департаменті бастығының орынбасары Сабыр Жүсіпбеков мәслихат отырысында айтып қалды. Ал бұл сома Астана полициясының келер жылғы бюджетінің 10-нан 1-не тең. Қазір полиция департаментінің жеке құрама өздеріне тиесілі тар ғимараттан бұрынғы 5 жылдызды қонақ үйге көшуге дайын отыр. Тек оған күрделі жөндеу жұмыстары қажеті болып отырған сыңайлы. Бірақ бөлінген 1 миллиардтан аса қаржы жобалық сметалық құжат дайын болғанда өзгеру мүмкін дейді өздері. Айта кету керек, қыркүйек айының соңында бұл ғимаратты тәртіп сақшыларына беру туралы шешім қабылданған болатын. 20 қабаттан құралған ғимаратта 228 бөлме, түрлі кеңселер, сауна мен жаттығу залы тіпті бассейнге де бар. Ал саясаткерлер бос тұрған ғимаратты аукцион арқылы сатып жіберіп, жаңасын алуға болар еді дейді. Ремонтқа береміз деген ақшасы, мысалы, 1 миллиард 600 миллион теңге. Ол жалпы айтқанда 4 миллион доллар. 4 миллион долларға тура осында жаңадан салынған нөлден қонақ үйді салуға болады. Сондықтан бұлтағы жаңағы атмывание деген деді ғой, бұл үкіметтің ақшасын біреудің қалтасына құю деген нұсқау деп, несі, вариант деп айтуға болады.